Татарстанда мақсус янғынға қоршы режим тәмімлана, бақша жәмғиетлерінде рейдлар нешек өтті. Жиңу парады солдат кашасы, томашалар хам салют шолда 9-шы мойны нешек белгілеп өттілер. Бүгін Татарстанда янғынға қоршы мақсус режим тамамлана. Есігізге түшіребіз, ол 17 апрельден 10 майға қадар ғамәлде болды. Бұшырда қыры өлен хәм бұтақлар яндыру, табиғатке шашлықлар қыздыру тыйылды. Бақша жәмғиетлерінде янғын сүндірушілер рейдлар өткере. Бақшашыларға қорқынышсыздық шараларын іске түшіре. Олар түп қағидаларыны білелер ме? Жауапны біздің алдағы материалда яңғыратырбыз. Қырулен хам бұтақларына жейі үшін үші қыры яңғын құрқынышсызлығы орқасында шөпшарны яндыру тұйыла. Тұйы шораларыға мәлден шыққашы барысында мешкеді өтсілештірелері еке мангал үшін құланалар. Шөпшарларыны жиябызда и жандырмейбіз. Раз это жарамы, жарамағаш біз тимейбіз енді. Мұндай рейдлар ез күні ел сайын өткерілем текшірушілер барлық бақша жәмғиетлерін әйленіп шығалар. В преддверии этих рейдов проводим профилактические инструктажи с председателями садоводческих товариществ. На данный момент по Тукаевскому району провели в 16 сельских поселениях. С общим охватом это порядка 108 садоводческих товариществ. Әйінде рейслер мәхлуметіне бошқа бақшашыларға жеткірем. Янғынға қоршу мақсус режим шырында шөпшерні жиярға хам яндырға ярамай. В ходе проверок СНТ основные нарушения, которые мы выявляем, это неочистка территории от сорной травы, либо мусора. Прилегающая территория также часто очень неочищена. Также временами есть не совсем сознательные граждане, которые, несмотря на запреты, сжигают траву. Бұл құқық бұзу үшіні бақша жәмғиетіне кесету ясала шылай оға ейпілі кіші административ құқық бұзулар тұрында кодекс негізінде жозаға тартыла. Лилия Гатина, Эльмир Гайнадинова, Кирилл Хабзей, яңалықлар. Йоршолыда Бейк Ватан соғышында жиңуның 78 еллығы белгілі бұтылды. Традиция бойынша Шора Муса Жәлел хайкеліне шешеклер солудан башланды. Бейрем Ватан ана мемориал комплексы янында дәуам етті. Онда біздің түшіру түркімі де болды. Әйдегіз 9-шы май автоқаладан нешегі белгілі бұтылгенін тағын бір қат іске түшірек. Суғыш башланғанда Мүфтах Нұрдиновқа 15 яш бола. Ешісмір шағында ол хәр кіші білен бір реттен ішіләген. Әй, 2 елдан сұң фронтқа кетті. Уфада бұлына қызмайды. Уфада мен алтай ұқыттылар да соғышқа ебәрділер. Сына кетті мені ұжы. Түретті Украинский фронтты соғышты мен. Түретті Украинский Румыния границы біздің тоқтаттылар да. Румыниядан башладық соғышыны. Шалыдан фронтқа 14 мыңнан артық кіші кеті. Алар оқшы, бомбардировка, авиация дивизиялары, танк хам башқа бригадалар составына кірі. 16 яш болғандар. 17 Донбасыда болдым мен. Хозуыда болдым Донбасыда, ондан соғыш башланды Донбасыда. И Донбасыда соғыштым. И шумнан үйге қайттым енді. Бұл парад бірінші ширатта Бейк Отан соғышы ветеранлары хам хазіргі харбилер хүрметіне. Ерішті кадет мәктәпләрі оқушылары, юғары оқу йұртлары хам урта мақсус оқу йұртлары студентлары, ғадеттен тыш хәлләр министрлығы, хұқық сақлау органлары хызметкерлері қатнашты. Ерішіні республикада шул есептен Шалыда да жетіштіріле тұрған харби техника тамамлады. Традиция бойынша соғыш қырларының қайтмаушылар да ұнытылмады. Автоқалада андайлар 5000 кіші. Оларны 1 минутлық тынлық хәм мәңгілік ұтқа шешеклер салу білән іске алдылар. Оларның батырлығы да мәңгілік. Айзеля Шаймухамметова, Эльмир Гайнеттинова, Ленар Султанов, яңалықлар. Йоршолыда кір кухняларын ішлету традицияға өрілді. Бұл елді іскерме түгілі шолы халқын хәм шахар кунақларын йорма, май хәм тушонкадан пішірілген салдат бұтқасы білен сыйладылар. Сюрприссіз да болмады. Нинди бұл халқта тұлырақ біздің сюжетті. Мұның үшін бірнеше күнгі Лисичанскидан туған шахарына Рустам Гатин қойтқан. Қорабыдай бұтқасы әзірлеу үшін 300 килограмм ярма, 300 банкі тушонка керек болған. Бұл 2500 порция. Бұл бірінші тапқыр волонтер өз командасы білен бейрам қонақларын орпа бұтқасы білен де сыйлады. Перловки экспериментально приготовили немного, где-то около 300 порций. Если все хорошо пройдет, всем понравится, то на следующий год
будем увеличивать количество перловки, а может быть даже и ассортимент каш разнообразим. Рустам Гатин сүзләренчә, ул команда белән бергә кара бодай, арпа һәм бодайдан бутка әзерли ала. Ә менә шалылылар билгеләп үткәнчә, бер нәрсә үзгәрешсез кала. Бутка һәр вакыт бик тәмле була. Бик күңелле, бик әйбәт. Көнедә матур, өйдә матур менә. Угощение. Уйнаштырган иткән кешеләргә бик зур рәхмәт. Бик тәмле, йомшак шундый. Йомшак. Сами раз менә шундый ашыттырган шундый көн бүген җылы, кыяк зур чыккан. Ите дә бик тәмле, боткасы да бик тәмле. Бөтенесе дә бик нык тәмле. Бик зур итеп рәхмәт йыштыручыларга, барсына барсына бик зур рәхмәт. Солдат бутқасы белән томак ялғанды, демек, көш тупланды, деп шаярташалылылар һәм шәһәр кунаклары. 9-нче майда майданда традиция буенча иҗат коллективлары чыгышы белән концерт программасы үткәрәләр. Ә бәйрәм азагында салют. Айзилә Шәймөхәммәтова, Илмир Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Штраф урынына шәп бонус күңеле радиосы тыңлаучыларын тагын шатландырды. Радио алу барышылары дәүләт автоинспекциясы хезмәткәрләре һәм татар эстрадасы артистлары белән берлектә иҗади рейдка чыктылар. Толырак халдагы материалда. Радио көне уңайыннан күңел радиосы үз тыңлаучылары өчен бәйрәм оештырды. Радио алу барышылары бүләкне кайда һәм ничек алырга икәнлеге турында эфир ешлыкларыннан сөйләде. Сәлем, сәлем, Лилия. Нишек анда кайфләр, нишек біздің тыңаушыларыбыз келіп жеттілер мәлі? Әйінді Хасан Туфан һәм Сүйінбикә проспектлар кесілішілерінде машина ертушілеріні зор сюрприз күтті. Юхиди хызметкерлері оларына документларына текшіру үшін ғана тоқтатмады. Машаны қабыздық та тыңнап отырабыз. Мында жиылалар кіші құтларға деп. Тезірек-тезірек әшмекеден келіп жеттік. Құтларға ирақтан оқ тез-тез итіріп кіні. Татар эстрадасының популяр артистары Артур Маузер һәм Лия Шамсинаның килеуі тыңлаучылар өчен тагын бер күңелле сюрприз булды. Бик-бик шәп булды. Я бы еще повторила. Шын күңелдән барыгызны да бәйрәм белән котлыйбыз, радио көне белән. Оештыручылар әйтүенчә, алар тыңлаучыларны тагын шатландырырга ниятли, ә менә ничек, кайчан һәм кайда икәнлеге әлегә сер булып кала. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Бесплатный осмотр на катаракту для всех пожилых людей. Телефон 8 917 397 79 72.